Бірлігімен бір ел берекесімен бір тұтас халық. Дәл осы көрініс бүгін Астанадағы Қазақ елі монументінің алаңында айқын көрінді. Елімізде тойланып жатқан Қазақстан халқының бірлігі күні мерекелік думанға ұласты. Береке бірлігі жарасқан ел тұрғындарын құттықтап, Германия, Қытай, Өзбекстан, Түркия елдерінен өнерпаздар келді. Басты алаңдағы думанды біздің тілшілер де көріп қайтты. Қазақ елі монументінің алдында ұлы той. Қазақстан халықтарының бірлігі күніне арналған шара мұнда таңмен таласа басталған еді. Ал жиналған халықты шетелдік және отандық өнерпаздар ән мен жырға бөледі. Жадыраған күнмен бірге халықтың да көңілі шат. Бұл күні табиғат ана да ерекше мейірімін төкті. Сахнадан шырқалған түрлі тілдегі әуендер әркімнің де жүрегіне жылылық ұялатқаны анық. Басталаңдағы сахнада барлығы мұнға жуғы нерпаз өнер көрсетті. Сонымен қатар шағын тұғырда 23 этномәдени орталықтың 400-ге жуғы нерпазы ұлттық ән мен биден тарту жасап, бір шаңырағасына шоғырланған халықтың салт дәстүр мен әдет ғұрыптарынан сыр шертті. Ал серуен деген жұртшылық түрлі ұлттың тағамдарынан дәм татты. Біздің елімізде әртүрлі ұлт өкілдері тұрады. Біздің қазақтың бірлік мерекесін бізбен қоса тойлауға келіп отыр. Соған біз өте қуаныштымыз. Адамдардың да көңіл күйі көтеріңкі. Бұл енді сол адамдарға деген шынайы ықыласын көрсететін мереке. Сондықтан мереке құтты болсын, бірлік болсын. Бірлік бар жерде ынтымақ бар дейді, ынтымақ бар жерде тіршілік бар дейді. Ел бірлігі болсын. Қазақ еліне өткен ғасырда қоныс тепкен этностар бүгінде қанатын кеңге жайып, егемен елдің еңселі болуына етене үлес қосып келеді. Бүгінде олар бір ананың баласындай, бір тонның шағасындай болып тіршілік етуде. Осы татулық бүгінгі күні айқын көрініс тапты. Қазақстанда, мысалы үшін, халық ассамблеясы бар, бірде бір елді мен білмеймін. Өйткені алтау ола болса ауыздағы кетеді, төртеу таты болса төбеде келеді дейді. Ал бізде 100 этнос алтау емес қой. Соның барлығы бір ауыз, бір жағадан бас шығарып, бір жағынан қол шығарып, осы елде тұратынына мақтан етеді. Мейрам көркін спорттық ойындар қыздырды. Жиылғандар кіртасын көтерумен асық атудан бақ сынасты. Алаңдағы думан қасқарайғанша жалғасатын болады. Айнұр Қуатқызы, Берік Ақтан, Астана.